алейкум, бүгін бізде кезекті қорап ашу алдарыңызда көпшіліктің үйінде қолданатын болмаса жаңағы қоймаларда қолданатын прожекторлардың қатары прожекторлар алты жарым мың кельвинмен келген 100 ваттық ақ түсті болып жанады одан кейін бар бұлар тоқ үнемдеуіш лампалардың яғни прожекторлардің қатарына кіреді біреуінде екі данадан келген сапасы жаман емес орта орта сападағы прожекторлар былай айтқанда жүз ваттан келген әрбіреуі одан кейін шаң және ылғал ұстағыш қасиеттері бар ip 65 бес ip алпыс алты деп бөлінеді бұлар сол бұл ip алпыс алты деп жазылған жазуында арқасы темір болып келеді беті жаңағы шыны болып келеді біреуінде біреуінің қуаты жүз ватт болып саналады одан кейін осыны жаңағыдай енді басында тетікшелер менде дайын не жоқ шнурды тікелей 220 жүз жиырмаға тығып жатырмын енді бұны қайталамаңыздар просто көрсету бабынан болды сарысымы бұл заземление яғни тоқ ұрған жағдайда сары мен тоқ жерге қарай тартылып кетеді сөйтіп өзінше тығып отырсам жанымда қызым менен асып кеткен блогер резиналарын шашып қойып шашып жинап отыр ғой жарығы жалпы жақсы былай айтқанда ұм, тамаша деп айтуға да болады қора болсын есіктің алды болсын соған таптырмайтын заттардың қатарынан болып саналады